Мен Құрмансейітова Әсем Таңатқанқызы Қарлығаш балабақшасының музыка жетекшісімін. Мен балаларға жеті нотаны түсіндіру үшін өз тәжірибеммен бөліскім келеді. Музыкада жеті нота болады. Олар нота сызығында немесе нота баспалдағында орналасады. Бізде мына жерде нота баспалдағында до, ре, ми, фа. Осы төрт нотаға дейін жуан болады. Со, ля, си, жіңішке. Жуан және жіңішке ноталар болады. Енді біз оларды қалай ажыратамыз? Мына жерде бізде кейіпкерлер берілген, осы бойынша біз дыбыстап қоюымызға болады. Мысалы, жуан, аюдың дыбысы жуан, до, қарға ре, ми, фа. Бұларды алмастырып та қоюға болады орындарын, өйткені бұлар жуан дыбыстағы. Ал ары қарай кетеміз. Соль, ля, си біртіндеп дыбыс жоғарылай, жіңішкере бастайды. Сондықтан да мінекей бізде нотаның жеті түрін, жуан жіңішке екенін біз ең жеңіл мектепке дейінгі ұйымда осылай түсіндіреміз.